Келісімге қол қойыла салысымен Еуразиялық экономикалық одақтың валюта мәселесі де сөз болып, халықаралық ұйымдардың өкілдері оның болашағына қатысты пікірлерін де білдірді. Бұған қоса Қазақстандағы атом электр станциясының қай қаладан салынатыны да бүгін анықталды. Келісімге қол қойылғаннан кейін қатысушылар бір-бірін құттықтауға асығып жатыр. Шенеуніктер, белгілі спортшылар мен өзге де танымал тұлғалар айтулы шарадан алған әсерлерімен бөлісті. Бүткіл ел куә болдық. Оның ішінде біз өнер азаматтары осы одақты әрине көптен күткен сияқтымыз. Еліміздің әл-ауқаты жақсы болса, ел экономикасы жақсы болса, біздің өнер азаматтарында жағдай жаман болмайтынын біз кәміл сенеміз. Өзім үш президентмен суретке түстім, сұрадым. Мен өте бақыттымын. Бәріне Қазақстан үкімет басшысының бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаевтың көңілі көтеріңкі. Шетелдік әріптестеріне қызық бейнетаспа көрсетіп, олар да қуантып жатты. Содан кейін баспасөз мәслихатын өткізіп, көптің көңілін күптеткен ортақ валюта мәселесіне тоқталды. Ни о каком валютном финансовом союзе речи нет. Спасибо. Ал Ресей премьер-министрінің орынбасары Игорь Шувалов алдағы уақытта бірыңғай валютаның болуы мүмкін екенін жасырмады. Келісімге қол қою рәсіміне қатысқан Еуропа одағының өкілдері де жүрегеле ортақ валютаны қолданысқа енуі қажеттілік болады деген пікірде. Еуропалық одақ құрылар кезде қарсы шыққандар көп болған, ал қазір бұл ұйымға 28 ел мүше, әлем қауымдастығы санасатын деңгейге жеттік, енді сынайтындар азайып келеді. Қол қойылғаннан кейін іле сала Қазақстан мен Ресей президенттері жеке кездесті. Соның нәтижесінде Қазақстандағы алғашқы атом электр станциясының қайда салынатыны белгілі болды. Энергия нысаны Курчатов қаласында бой көтермек. Еуразиялық экономикалық одақтың басты мақсаттарының бірі жуық арада әлемдегі белді үш ұйымның қатарына ену. Бұл жоспардың жүзеге асу-аспауы үштіктің кәсіби деңгейдегі саясатына көп байланысты. Ал Астанаға келген Еуропалық одақтың өкілдері болса, жаңа бірлестіктен бәсекелесін емес, серіктесін көргісі келетінін ашық айтып отыр. Бақнұр Әлбай, Бауыржан Нарымбетов, Информбюро, Астана.